Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Арчиңиз танысы. В общем, біздің арнада прям мощный видеоролик шығайын деп жатыр. Енді қандай видео десеңіздер, превьюдің видеоның тақырыбынан көріп келген шығарсыздар. В общем, енді тек көк зонаның лутымен топ алатын боламын. В общем, енді соны көріп, енді лайктарыңызды басып, мені қолдап кетсеңіздер, өте-өте қатты қуанып қалатын едім. В общем, достар, енді сіздерге видеоролик ұнайды деген ойдамын. В общем, енді лайктарыңызды басып, бір керемет пікірлеріңізді комментарийға қалдырып кетіңіздер. В общем, енді достар, көп сөйлемей, көп созбай видеоролигімізді бастаймыз, кеттік. Так, в общем, достар, бізге чистилище картасы түсті. Енді даусыма мән бермей ақ қойыңыздар. Енді достар, енді в общем, енді даусыма мән бермей ақ қойыңыздар. В общем, енді мына жаққа түсеміз. Енді осы жақта екен көк зонаның, көк зона. Енді осы жақты лутать етеміз деп, лутать етіп топ аламыз деген ойдамын. Енді бір адам келіп жатыр пока что. Енді бір адам емес, миллион адам түсетін сияқты бұл жаққа, енді білмеймін. Көп адам түседі енді бұл жаққа. Почти нормальный адам түседі. Так, енді пока что өйстіп келіп жатыр. Енді ана жаққа бір адам түсті, анау түсіп қойыпты жүз бір адам. Енді мына жақтарды лутать етеміз. Енді кәдімгі көк зона қашып келсін екен. Енді полный екен ғой. В общем, енді лутать етіп мен топ аламыз деген ойдамын. Так, енді нормальный адамдар келіп жатыр. Енді екі адам ба, сондай адам келіп жатыр. В общем, енді ана жақта тағы бір адам бар. Арқа жақта да тағы адамдар бар, енді білмеймін, енді как көреміз. Алдында шығар, может, адамдар, білмеймін енді. В общем, алып та қосамыз да, тез ақ жетіп алайық. Енді мына жақтан дым қалдырмау керек бізге. Так, мына жерде үшінші левелдің рюкзагі жатыр екен, алып алсақ. Так, мына жаққа кіру керек енді, в общем, достар. Так, мынау петух жатыр. Енді петух вообще зор болды. Мына енді болады, нормально. Енді петух түсті, енді нормально. Мына жақтан тағы мина жатыр екен, минаны бәрін қойып кете салайық бүйтіп. Мына жерде не жатыр? Адам жүр, достар, мына жақта адам жүр, по идее, бар емес вообще. Адам жүрген сияқты болды, достар, маған, білмеймін. Короче, мына жақта адам жүрген сияқты. Ал или жүрген жоқ па? Короче, достар, енді М14-пен ойнайтын боламын. Короче, енді М14-пен ойнайтын боламын. Так, мына жақта барлығын алып алу керек. Дым қалдырмай енді, в общем. Мына бәрін алып алсақ. Так. Енді М14 зажимать еткенге рахат қару, енді білмеймін, енді хеджет бере аламын ба, в общем, енді достар, бере алмайды емес. Как көресіздер ғой, в общем, енді. Так. Адам түскен сияқты болды, білмеймін енді, короче, жан жақтың бәрін қарап жүру керек. Işte через стенка АВМ, АВМ-нің оқтары жатыр, енді через стенка емес, АВМ-нің оқтары, короче. Енді через стенканың АВМ, через стенка АВМ-нің оқтары ғана жата береді. Үш мен мынамен алып қуыршақты алдық енді, достар, өте керемет. Мынаның ішіне кіре аламын ба, кіре алмаймын ба? Кіре алмайтын сияқтымын, в общем, достар, мынаның ішіне кіре алатын шығармын десем. Так. Мынаны алып алсақ. Мына төбесіне барайық, кеттік, достар, мынаның төбесіне барайық. В общем, енді тура ортасымен бармай, енді шет жақпен бара берейік. В общем, енді адам болып қалса тағы. Бізге енді жақын атысатын енді нормально қарау керек. Оның ішінде броня үш жатқан сияқты. Броня үш жатыр екен. Алып ала салу керек. О! Мына қараңдар, достар, ема, ремка жатыр ғой. Ремка, ремка десін. Короче, достар, енді тағы бір нормально қару тауып жатсам, сондай бір бәле қылып жатсам, видеоны қосатын боламын. В общем, достар, енді мен ХМ8 тауып алдым. Мына жерден енді ХМ8 алып алсақ. Мен білмеймін, енді ХМ8 ұнайды маған көбірек қарағанда ХМ8 қатты ұнайды маған, в общем. Оның жақтан мынандай жатыр екен, мынаны алып алсақ, в общем, достар, енді ПП-ның оқтарын тастап тастайық енді, в общем. Колчак тағып ала салайық мынаған. Так, колчак мынаның бәрін, дулоның бәрін лақтырып тастай салайық, в общем, енді. Так, енді керек емес, мыналарды лақтырып тастайық. Люкат күш жатыр, ё-моё, достар. Так, через стенка, о. Ой, ё-моё, автомат. Через стенка деп қой, ё-моё, бағана. Так, зонаны көріп алсақ, достар, енді. Достар, қазір тағы керемет момент тұрып жатса, видеоны қосатын боламын. В общем, достар, мына жерде М40 жатыр екен, М40 тапты алып алатын болдым, в общем, енді. Енді мынаған қарағанда М40 жақсы енді, в общем, енді. Енді керек емес патрондарды лақтырып тастай салайық. Болды, в общем, енді осы патрон жетеді маған. Так, достар, енді арқа жақтан шум естіліп жатса, мән бермей ақ қойыңыздар, в общем, енді. Так. Лутать етіп болдық деген ойдамын, в общем, енді М40-қа оқ тапсақ, өте керемет болатын. Так, М40-қа оқ керек бізге, достар, енді М40-қа оқ керек, кәне М40. О, оқ таптық. Ой, ё-моё. М8 алынып кетті, МП алынып кетті ғой. Мә, патрон табу керек, патрон. Так, патрон. Мама, патрон. Так. Ё-моё, енді патрон табу керек қой бізге, мә. Стенка ғой. Так, мынаны алсақ енді. Так. 130 патрон болды енді, достар, менде 200-дей патрон керек енді маған. Кем дегенде үш енді. Керек, дұрыс енді 30, 170 па патрон керек, в общем, 170 патрон керек маған. Қазір енді мына жақтарды көрейік, енді не бар екен мына жақта? Адам бар ма екен, жоқ па екен? Мына жақта ХМ8 жатыр ғой, ё-моё. Көк зонада ХМ8 көп жата ма, бөлек екен, в общем, достар енді. Так. Ана жақтың бәрін ұлтат. О, адам. Короче, минус, достар, енді бір адам өлтіріп тастадық. Так. Мына жақтарды енді тексеріп алу керек, достар, енді. Адам бар ма, жоқ па дегенде ше. Басына хед беріп өлтіріп тастадық, в общем, енді. Так, не бар? Ешнәрсе жоқ па, не? Поп, оқ. Через стенкамен жүрмеген, жүрген ба, сондай бір нәрсе екен, в общем, достар, мынау енді. Челлендж орындап жатыр ма, не істеп жатыр бұл да? Так, достар, енді бізде әзірше бір килл енді, в общем, енді. Так, тағы қызық моменттер болса, видеоны қосатын боламын. В общем, достар, мына жерде бір адам жүр. Так, қаяқта анау? В общем, енді бұны да минус қылдық, достар, енді. Так, мынамен алып алу керек, достар, бізге. Так, енді нормальный жерге отырып алу керек. Басына әдемі хед кетті, достар, 2 киллдің да, в общем, енді. 2 киллдің бәрі хедшот болды енді, в общем. Достар, енді арқа жақтан шум естіліп жатса, ренжімеңіздер, енді мән бермей ақ қойыңыздар. Так, в общем, достар, енді тағы қызық моменттер болса, видеоны қосатын боламын. Достар, енді мына жақта бір адам бар екен. Фишкада отыр енді ана адам. Так, енді мына фишкада адам бір бәле қылу керек бізге, бар ғой. Ё-моё, қаш адам. Так, ё-моё, достар, енді екі адам мына жерде жүр. Так. В общем, достар, енді подсос етіп бір килл жасап алдық. Енді басына бердік бұның да, ё-моё. Анау, ана гранат лақтырып жатқан достар енді. Прикол. В общем, достар, енді тағы қызық моменттер болса, видеоны қосамын. Блин, достар, енді 4 килл болды енді, білмеймін енді. Ұнағанша енді сізге, сендерге видеоролик. Енді төртеуі де хедшот болды, енді төртеуі де емес, үшеуі де хедшот болды. Енді бір адам АФК тұрған бір адам өлтіріп тастадым. Енді видеоролик ұнайды деген ойдамын, енді в общем, анау сразу басына хедшот беріп тастады. Енді тағы осындай челлендж түсірейін ба, комментарий жазып қолдап кетіңдер, ё-моё. Ал енді, достар, сіздермен бірге, так, на, кетірейік. Так. Ал енді, достар, сіздермен бірге мен Дуа Лачин кездесті. Ал келесі видеороликта кездескенше, пока-пока, чао.